облыс әкімнің төрағалық мен төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөніндегі комиссия отырысы өтті. Жиында су тасқынының алдын алу, қыс мезгіліндегі жол қауіпсіздігі шаралары және Қызылорда су жүйесі кәсіпорнының ауыз суды залалсыздандыру үшін қауіпсіз реагенттерді пайдалану мәселесі қаралды. Қыс және көктем айларындағы мұз қату, сең жүру кезеңінде дария бойындағы кейбір елді мекендерде су басу қаупі туындауы мүмкін. Комиссия отырысында облыстық жұмылдыру дайындығы басқармасының басшысы оның алдын алу бағытында атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Облыс бойынша су тасқынына қарсы жұмыстарға пайдаланылатын материалдық техникалық қорлар бойынша барлығы 161 тонна жанар жағармай қоры және 118 700 дана қап сақтауда тұр. Сондай-ақ 24 720 бау қамыс, 6350 дана паршын және 4510 қарабура мен тағы басқа қажетті материалдар қорлары жасақталған. Дегенмен атап өткен жөн, аудандар кесіндісінде жинақталған қорлардың санына тоқталатын болсақ, су басу қаупіндегі 5 елді мекені бар Қармақшы ауданы бойынша бензин және дизель отынының қоры небәрі 1,2 тонна ғана болып отыр, ал бір қауіпті елді мекені бар Арал ауданында 5 тонна. Гүлжер Әбдіқалықова аудан әкімдері мен жауапты сала басшыларына су тасқынының алдын алу бағытындағы жұмыстарды мұнан әрі күшейтіп, материалдық техникалық қорын жинақтауды тапсырды. Мұз ұстасу және көктемгі мұз жүру кезеңдерінде Сырдария өзені бойы бекітілген арнайы техникалар бар жауапты мекемелердің қорғаныс бөгеттерінің қауіпті учаскелеріне кезекшілігін ұйымдастырсын. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті облыс көлемінде су тасқының алдын алу мақсатында авариялық құтқару қызметтері мен күш құралдарының дайындығын үнемі әзірлікте ұстасын. Облыстық жұмылдыру дайындығы басқармасымен бірлесіп 30 қарашасына дейін осы жылдың қала және аудан әкімдіктерінің азаматтық қорғау қызметтері мен күш құралдарының дайындығына материалдық қорлардан тексеру жұмыстарын ұйымдастырып, нәтижесі бойынша облыс әкімі аппаратына хабарлансын. Тағы бір мәселе, Сырдария өзені бойындағы 12 су шаруашылығы нысаны жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Соның бесеуі бірінші кезекте орындалу керек. Ағымдағы жылы 12 қарашаға дейін Арал, Қазалы, Қармақшы, Жаңақорған аудандары аумақтарында қауіпті болып анықталған 5 нысанның жөндеу жұмыстарын жоба сметалық құжаттарын әзірлеу және қалпына келтіру жұмыстарына қаржы бөлуге облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасына өтінім жолдасын. Облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы аталған 5 нысанның жөндеу жұмыстарына байланысты қаржыны қарауды ұйымдастырсын. Күн тәртібіндегі келесі мәселе республикалық және жергілікті маңызы бар автожолдарда қыс мезгілінде болатын қиындықтардың алдын алу. Мамандардың сөзінше 5843 тонна құм, 2310 тонна тұз және қажетті техникалар мен жанар жағармай дайындалған. Облыс аумағындағы 13 жылыту пункттері толықтай тексеруден өткізілген, қазіргі таңда жұмыс істеп тұр. Облыс аумағындағы қар басып қалатын 4 учаске анықталып отыр, оның жалпы ұзындығы 31 шақырымды құрайды. Қамыстыбас Аманөткел бөгенінің 26 километрінде қар басу учаскесі жылда болып тұрады. Бұған арнайы техникалары Қосшар немесе бүгін елді мекеніне қойылып, жол байлау болған уақытта ол жер тазаланып тұруға жағдай жасалынып отыр. Қыс кезіндегі автомобиль көліктерінің жолда қауіпсіз және үздіксіз қозғалуын қамтамасыз ету мақсатында өндірістік базалардың жүргізілген жөндеу жұмыстарынан кейін республикалық маңызы бар автокөлік жолдарындағы жылыту пункттері қысқа дайындығы келтірілген. Комиссия отырысында қаралған үшінші мәселе ауыз суды залалсыздандыру үшін қауіпсіз реагенттерді пайдалану. Қазіргі уақытта Қызылорда су жүйесі кәсіпорнының Бастоған су алу кешенінде ауыз суды залалсыздандыру үшін сұйық хлор қолданылады. Бұл әрине адам ағзасына өте қауіпті. Сондықтан жаңа электролиз қондырғысын алу керек. Бұл құрылғыны орнату үшін шамамен 217,5 миллион теңге қаржы қажет екен. Облыс әкімі Гүлжара Әбдіқалықова жауапты сала басшысына осы мәселеге байланысты өтінім беруді тапсырды. Әкімжан Жолтаев, Сырым Өтегенов, Төреғат Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.